Кердемиз, құрметті көрермен, бірнеше өңірде тасқынның екінші кезеңі басталуы мүмкін бе? Өзге де аймақтарда өзендер арнасына тасып, ел дәбігерге салуы мүмкін бе? Студиямызда қонақта су ресурстарын пайдалану реттеу басқармасының бас сарапшысы Ғалымжан Қамбарбек мырза дәл осы сұрақтарға жауап береді. Қош келдіңіз. Енді Ғалымжан мырза, өзіңіз түнімен жиналыста болдыңыз және 4 күн осы Ақтөбе облысында іссапарда болып келдіңіз. Жалпы ол жақтағы ахуал дәл қазір қандай және дамбалардың жағдайы мен су қоймаларының жағдайын өзіңіз айта кетсеңіз. Иә, қазіргі кезде Қазақстанның барлық өңірінде су тасу кезеңі өтіп жатыр. Мына ауа райының күрт жылынуына және жауын-шашынның әсерінен көптеген далалықтарымызда өзеннің аңғарларында су тасу кезеңі болып жатыр. Ақтөбе батыс Қазақстан облысында да қазір батыс Қазақстан облысында және Ақтөбе облысында жағдай өте күрделі болып тұр. Су тасу кезеңі қарқынды түрде өтіп жатыр десек болады. Ақтөбе облысында бізде екі үлкен су қойма бар. Олардың біріндегі Ақтөбе су қоймасына өткенде екі күннің ішінде, мысалы өздеріңіз көрдіңіздер, бір су қойманың деңгейіндей су көлемі келіп өтті. 220 миллионнан артық, 200 миллионнан артық десек болады. Және де қазір кезде основной үлкен басты ең су мол пик дейміз. Өтті деп есептейміз Ақтөбе су қоймасына. Қазіргі кезде штатный режимде жұмыс істеп жатыр. Келген суды сол 630 куб келіп жатыр, 600 куб тасталып жатыр. 600 метр куб секундында. Және Қарғалы су қоймасына енді су тасу кезеңі басталып, енді су қарқынды түнде келіп жатыр. Біз түнімен жаңа штабта болдық, мәліметтерді алып отырмыз. Сонымен қатар Батыс Қазақстан облысында Деркул, Шаған өзендері тасып, ол жерде де мұз құрсауы бұзылып, мұз жүріп жатыр. Сең жүру дейміз қазақта. Ол бәрі кептеліске әкеліп соқтырып, және ол жерлерде су деңгейі көтеріліп, тасып жатқан жайттар бар. Я, біз қазгидрометті айтып жатырмыз ғой. Дәл қазір қымбатты көрермен, біз қарадық. 7-8 сәуір күні +9, ал 10-12 сәуірде 10 градустан жоғары болады екен. Бұл яғни қардың тез еруіне алып келеді. Дәл қазіргі уақытта су басу қаупі бар аймақтар қай өңірлер? Айта кетейін, тағы да қазіргі кезде жазықтық өзендер, әсіресе осы жазықтық өзендерде қарқынды түрде қар еруі және де кей өңірлерде жауын шашынмен қосылып су тасу кезеңдері жалғасуда. Бұл екінші кезең деп айтсақ болады ма білмеймін, бірақтан өткенде су тасу кезеңі басталған кейбір аймақтар бар. Одан кейін кішкене күн салқындап арада бір үзіліс болғандай болды. Қазіргі кезде қайтадан күн жылуына байланысты қар еруі бар нелерден, далалық жерлерден және өзенге келіп, өзен бойындағы мұз еруі бар, мұздардың кептелісі бар. Соның барлығы қосылған кезде су қоймаларға жүк түсіріп және де елді мекендер су алу фактілері алып жатыр. Айта кететін болсақ, солтүстік Қазақстан облысында және Қостанай облысында және де батыс Қазақстан, Ақтөбе облыстарында және Қарағанды облысында қазіргі кезде осы жазықты өзендерде су тасу кезеңі жалғасады деп күтіп отырмыз. Ақмола облысында жабай өзені көтеріліп бастады деген жаңалық келді. Оның алдын алу жұмыстары қалай жүріп жатыр қазіргі уақытта? Жабай өзені бұл Есілдің үлкен, ең үлкен салаларының бірі болып келеді. Ол жерде айтып кеткендей мұз еріп, қар еріп, барлығы қосылып Балқашына гидробекет ұстамасы бар, сол тұста қауіпті деңгейден асып кету қаупі бар. Қазіргі кезде қарқынды түрде жүріп жатыр. Ол жабай өзенінің бойында ешқандай бізде су қойма жоқ, бірақтан ол жерлерде жергілікті атқарушы органмен төтенше жағдай департаменті барлығы жұмылып алдын ала жұмыстарын жасап қарастырып жатыр. Яғни дайындық жақсы? Дайындық жақсы. Қазіргі кезде бізде бүкіл республика бойынша республикалық жедел штаб құрылған. Орталығы Астанада, мысалы біз отырған, ол жерде бүкіл төтенше жағдай және ішкі істер министрлігі, қазгидромет өкілдері, қазбатқоз дейміз, су шаруашылығы мекемесі және біз су ресурстар министрлігі барлық бірге жұмылып, сол жерде тәулік бойы, 24 сағат бойы кезекшілік ұйымдастырылып, барлық Қазақстандағы болып жатқан жайттарға мониторинг жасалып отыр. Енді су қоймасы деп қалдыңыз ғой, жалпы Қазақстандағы су қоймалары жайында айтатын болсақ,
жағдайлары қалай? Қанша су қоймасы бар? Және жеке меншік қанша су қойма бар? Және қаншауы иесіз жатыр? Өзіңіз стандарт сөйлеп айта кетсеңіз. Қазақстанда жалпы 1502 су жинауш гидротехникалық құрылғылар бар. Оның ішінде 405-і су қойма болып табылады. Су қоймалардың ішінде коммуналдық меншіктегі бар, жеке меншіктегі бар, және мемлекеттік меншіктегі су қоймалар болады. Жеке меншікте 38 су қойма бар. Жалпы су қоймалардың Қазақстан Республикасының су кодексінің 32-ші бабына сәйкес су қойма кімнің балансында, яғни иесі кімнің телімгерімінде сол эксплуатациясына және басқа да жағдайына жауап береді. Енді жалпы Батыс облысында су деңгейі осы ең жоғары көрсеткішті асып өтіпті. Яғни бұл осыдан 30 жыл бұрын болған су оқиғасынан кейінде асып өтіп тұр. Бұл алдын ала білінді ме бұл осылай су деңгейінен асып кететіні? Жоқ әлде осы болғаннан кейін ғана білінді ме? Әрине бізде министрлікпен күзден бастап бұл көктемгі су тасу кезеңіне дайындық жүрді. Бүкіл су қоймалар 50%-дан 70%-ға дейін толтырылып, яғни бос көлем сақталды. Және біздің қазгидромет республикалық мемлекет кәсіпорнының көктемгі су тасу кезеңіне болжамын алып 1 наурыздағы оған біздің режим су қоймаларының режиміне корректировка дейміз, түзетулер енгізілді. Сонымен қатар мынау ауа райының күрт өзгерісі бұл су тасу кезеңін тездетіп, яғни жылдамдатып, су деңгейлерінің қатты күрт көтерілулерін алып келді, көтерілулеріне. Себебі бізде қар қоры қатты көп болмаса да, бірақтан былтырлармен салыстырғанда көп жауды, Батыс Қазақстан облыстарында және Ақтөбе облысында. Бірақ күзгі ылғалдану дейміз топырақтың, яғни осеннее увлажнение деген. Сол тоң қабаты қатты қатып, температура қатты күрт көп жылынбаса да, жауын жауып кеткен мөлшермен бүкіл жаңбыр жаңа мұздың үстімен қатты топырақ қабатының үстімен өтіп, ол су қоймаға және өзендерге барып қосылып, ол жерде өзендердің мұздығының еруіне және кептелісі пайда болып, жаңа су деңгейінің исторически дейміз, тарихи неден белгіден асып кетуіне әкеп соқтырды. Енді су ресурстары министрі Нұржан Нұржігітов мәлімдеген болатын, Ақтөбе облысында 4 су қойма салынады деп. Жалпы су қойма салыну қанша уақыт алады және бұл берілген су қоймаларынан өзге де қай өңірлерде су қойма салыну жоспарлануда? Осы биыл ақпан айында қазақстан осы алдағы уақытқа бізде су ресурстарын басқаруды дамыту бойынша тұжырымдама қабылданған болатын. 2024-2030 деген бағдарлама. Ол бағдарламада алдағы уақытта бізде су қоймалар 20 су қойма салыну жоспарланған осы 2030 жылға дейін. Соның 4-еуі осы кеше министріміз айтып кеткендей Ақтөбе облысында салынбақ. Жалпы бір су қойма салу неше уақыт алады негізінде? Су қойманы салу әрине ол жаңағы мердігер компанияның жұмысына байланысты. Қандай әрине ол тез салынбайды. 2 жылдан одан ары уақыт алуда мүмкін. Ал біз осы дам салуда, су қойма салуда өзге мемлекеттерден үлгі алатындай практика жүзінде болды ма? Немесе жоспарда бар ма? Жалпы осы тасқын сумен күресу бойынша енді министрлікпен алдағы уақытта шетелдік мемлекеттердің осы күресудегі әдістермен үлгі алу жоспарланып отыр, негізге сол мақсатқа қойып. Дегенмен біздің республикамыздың өзінің аумағы бар, географиялық орны бар, оның барлығы ерекшелігі басқа мемлекеттердің бізге сәйкес келетін климаты жөнінен және географиялық орны басқа да климаттық жағдай жөнінен ұқсасынан тауып алу керек. Себебі көп мемлекеттер, мысалы Еуропа мемлекеттері дегенмен ол бізге келмейді. Олардың те аумағы кішкентай, жер рельефі басқа. Бізде мысалы өзіңіз білесіз, үлкен территория бізде жазықтық аймаққа жатады. Енді осы Алматыдағы жарылған дамба жайында айта кетсек, қолдан жарылған дегенде жаңа айтып қалдыңыз. Жалпы кеше көктемгі су тасу кезеңі басталғалы бері біздің 4 су қоймада су жарылу фактілері орын алды. Ол 1-2-і
Ақтөбе облысында, біреуі Алматы облысында, жаңа Алматы облысында, және төртіншісі ол Қостанай облысында болды. Үшеуі коммуналдық меншіктегі су қоймалары болып табылады, су бөгеттері болып. Ал біреуі жаңа Қостанайдағы ол қаз сушар республикалық мемлекеттік кәсіпорынның теңгеріміндегі су қойма болады. Оны өздігінен жұмысшылардың сол жердегі шешім қабылдап, су тасудың алдын алып, көрші ауылды су басып алдын алу үшін өздері төрт жерден прорыв дейміз, ондай не жасап, ойық жасап, суды жырып жіберген фактісі бар. Ал қалған үшеуі, жаңағы коммуналдық меншікке, олар да су шайып кетті, жарылып кетті. Иә, енді өздеріңіздің жасап жатқан жобаларыңыз жайында айта кететін болса, яғни суды үнемдеу және қолда бар су ресурстарын көлемін ұлғайту мақсатында қандай жобалар іске қосылады? Жалпы жаңағы айтып өткен концепцияда, жаңағы тұжырымдамада алдағы уақытта бізде су үнемдеуші технологияларды қолдануды ұлғайту жоспарланып отыр. Себебі бізде қазір соңғы кезде біздің еліміз жалпы бірнеше пайызы білесіздер, сырт мемлекеттерде өзендердің көбісі сырт мемлекеттерден бастауын алады, сырт мемлекеттерден бізге көршілес мемлекеттерден келеді су. Сондықтан су жетіспеушілігі туындап отқан аймақтарда су технология, үнемдеуші технология қолдану жоспарланып отыр. Ауыл шаруашылығымен бірігіп су үнемдеуші технологияларды қолдануға субсидиялауды 50%-дан 80%-ға дейін көтеру жоспарланды. Енді мен тағы да қосымша ақпарат айта кетейін. Топан сумен арпалысқан 10 облыста қымбатты көрмей 8000 адам жұмылдырылған екен. Енді мамандар қызыл судың қысымы әзір толастамайды деп отыр. Және сәуір айында теріскейде облыстарда тау баурайындағы өзен жағасында елді мекендерге төнген қауіп артады деп отыр. Сіз бұған не дейсіз? Және сол бір елді мекендердегі біздің тұрғындарға. Оңтүстік аймақтарда көбіне бізде таулы аймақ болып табылады. Ол таулы аймақтың өзінің су тасу кезеңі, яғни паводка периоды ерекше, жазықтық өзендерден өзгеше болып келеді. Және де жазықтық өзендерге қазгидромет республикалық мемлекеттік кәсіпорны бірінші наурызда болжам беретін болса, ал вегетациялық кезеңі таулы өзендердің сулылығы бойынша бірінші сәуірдегі данный бойынша бізге болжам жасайды. Сол болжамға орай біз дайындық жұмыстарын жүргіземіз, басқа да вегетациялық кезеңге дайындық жүреді. Статистика бәрі айтылды ғой, санын бәрін сөйлеттік. Су қоймалары алдағы уақытта салынады, қымбатты көрермен. Тың ақпараттармен бөліскен Ғалымжан мырза, өзіңізге алғыс білдіреміз. Енді өзіңіз айтып тұрсыз ғой, жаңағына енді біздің жұмыс қазір өте қарқынды жүріп жатыр. Түнімен ұйықтамай бүгінгі эфирге келдім деп отырсыз, біз алғыс білдіреміз осы тың уақытпен бөліскеніңізге.